Баршаңызға сәлем, сіздермен Гүлжанат. Бүгін сіздерге осына қабыршаққа ұқсайтын, орысша ракушки, немесе сугробы деп аталатын печеньенің рецептісін ұсынамын. Саумасына безе қосылып дайындалады, дәмі өте керемет. Және қамыры да сондай нәзік. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге 100% ұнайтына сенімдімін. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Печеньенің қамырын жасау үшін бізге жұмсақ бөлме температурасындағы сары май қажет, қаймақ, 2 жұмыртқа, жұмыртқаның ағы мен сарысын бөліп қойдым, қант және де ұн қажет. Жұмсақ сары майға 20 грамм қант саламыз, жақсылап араластырамыз. Миксермен араластыруға да болады. Қаймақ саламыз, менде қаймақтың майлығы 20%. Жұмыртқаның 2 сары уызын саламыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Енді електен өткізіп ұн саламыз. Жақсылап алдын ала араластырамыз. Содан соң қолымен біркелкі болғанға шейін, қамыр болып біріккенге шейін илейміз. Қамырды ұзақ қолымен илеп қажет емес, өйткені бұл песочный қамыр. Сол себептен де біркелкі болса жеткілікті, оны целлофанға салып, кемінде 1,5 сағатқа тоңазытқышқа қойып қоямыз. 1,5 сағаттан соң салмасын дайындап бастаймыз. Құрғақ, таза ыдысқа жұмыртқан 2 ауызын салғамыз. Миксерін ең жай жылдамдығынан бастап араластырамыз. Осы араластырып жатырған уақытта аз-аздан қан салып отырамыз. Бізде ыдыс міндетті түрде құрғақ болу керек. Егер бір тамшы су немесе бір тамшы май болатын болса, бізде меренге шықпай қалады. Аз-аздан осы қанты салып отырып, миксердің жылдамдығын әрбір минут сайын көтеріп отырамыз. Ағуыз бен қант осылай аппақ болып көпіру керек. Шамамен 10 минуттай араластырамыз миксермен, ұзақ араластыру керек. Ең басты нәрсе, біздің осы меренгіміз видеода көрсетілгендей ыдысты төңкерген кезде ақпауы керек. Өзінің формасын ұстап тұру керек. Бұл біздің меренге дайын деген сөз. Ал енді тоңазытқыштан қамырды шығарамыз, оны бірнеше бөліктерге бөлеміз. Әрбір бөлекті алып, астына кішкене ұн себеміз, дөңгелек қылып жаңағыдай жайымыз керек. Біздің қамырымызды жұқалау қылып жайыңыздар, сол кезде печенье өте нәзік жұмсақ болып шығады. Енді ойша қамырды көзбен төртке бөлеміз, соның бір бөлігіне меренгені саламыз, яғни дайындап қойған салмамызды салдық. Енді төртке бөліп бүктейміз. Салмасын көп салмаңыздар, өйткені піскен кезде біздің печенье ашылып кетуі мүмкін. Әдемілік үшін осылай шанышқымен іздерін қалдыруға болады. Неке әрбір печеньемізді осылай жасап шығамыз, пергамент қағасын үстіне қоямыз. Пешті алдын ала 160-150 градусқа қыздырып қоямыз. Енді пешке салып, шамамен 30 минуттай пісіреміз. Осылай қызыл қоңырқай түске енгенше пеште ұстадым. Үстіне қант ұнтағын салуға болады. Біздің печеньеміз дайын. Дәмі өте керемет болып шығады. Ішіндегі меренгісі еріп, печеньеге ерекше бір дәм береді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтына толықтай сенімдімін. Маған бұл печенье өте қатты ұнады. Әсіресе шаймен ішкенге өте керемет.